адамның қан қысымы жоғары болса, немесе төмендеп кетсе де қауіпті. Гипертонияның алдын алуға бола ма? Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, нейрохирург, медицина магистры Мыңжылқы Бердіқожаев. Бүгінде жоғары қан қысымынан зардап шегетіндер өте көп. Бұл дерт әсіресе пандемия кезінде қауіпті бола түсті. Бұрындары гипертония үлкендерде жиі кездессе, қазір жастар арасында да тіркелуде. Жүрек денедегі бар қанды белгілі бір күшпен артерия жасайтын кедергіге қарсы айдайды. Артерия қысымы дегеніміз қанның артерия қабырғасына көрсететін қысымы. Егер осы қысым тұрақты түрде жоғары болса, жүрекке жүктеме түседі. Себебі ол қанды үлкен кедергіге қарсы айдауға мәжбүр болады. Жүрек осындай ритммен бірнеше жыл істейтін болса, қауіпті аурулар туындауы мүмкін. Мысалы, шамадан тыс жүктеме жүректің ұлғаюына алып келеді. Сонымен қатар миокард инфаркты, инсульт, тіпті бүйрек ауруына әкелуі мүмкін. Олай болса, қан қысымын тұрақты ұстап тұру үшін не істеу қажет? Деген заңды сұрақ туындайды. Ағзамызға тұрақты қан қысымын қамтамасыз ету үшін тағамдағы тұз мөлшерін азайтқан абзал. Күніне кем дегенде 30 минут физикалық және дене жаттығуларын жасау керек. Артық салмақтан арылуға күш салған жөн. Өйткені артық салмақ жүрекке қосымша күш түсіреді. Ас мәзіріне көңіл бөлу. Майлы тағамдардан, қызыл ет пен қанттан бас тартқан дұрыс. Оның орнына күнделікті көкөніс, жеміс, жидек, дәндер, балық етін тұтынсаңыз әлде қайда пайдалы болмақ. Осы орайда айта кетсем, қан қысымындағы өзгерісті кейде адам байқамай қалады. Оны уақытылы анықтасаңыз, өзіңізге немесе жақындарыңызға көмектесе аласыз. Сонымен ол қандай белгілер болуы мүмкін? Егер таңертең ұйқыдан тұрғанда басыңыз ауырса, құлағыңыз шыңылдаса, басыңыз айналса, мұрныңыздан қан ақса, дереу қан қысымын өлшеу қажет. Тіпті кейде қан қысымында өзгеріс болса, адамның көру қабілетін нашарлап, жүрек қағысында өзгеріс болады. Ағзамыз жолдаған мұндай белгілерге ат үсті қарамаған жөн. Дәрігерге қаралып, осы өзгерістер жайлы айту керек. Кардиолог маман қажетті талдамалар жасап, диагноз қою арқылы емдеу шарасын жүргізеді. Қан қысымы бар адамдар үшін COVID-19 аса қауіпті. Егер артериялық қан қысымы жоғары адамдарда коронавируспен ауыратын болса, бір қатар ішкі мүшелерге зақын тигізуі ықтимал. Ең бастысы жүректі зақындайды. Қандағы қант мөлшерінің артуы артерия қысымының жоғарылауына алып келеді. Семіздік пен артық салмақты жүрек қан тамыры ауруларына алып келетін қауіп фактор саналады. Сондықтан егер бұрыннан созылмалы аурулары бар науқастар қан қысымын жүрек пен бүйрегін үнемі бақылауда ұстағаны дұрыс. Сонымен қатар қан қысымының алдын алу үшін қарапайым бірнеше кеңестерге жүгінген жөн. Қан қысымын қалыпты ұстауға көмектесетін әдістер: серуендеу, спорт пен дене шынықтыратын жаттығулар қан қысымын түсіруге септеседі. Алайда физикалық жүктеме пайдалы екен деп шамадан тыс жаттығу жасаудың қажеті жоқ. Күнделікті жарты сағат жаттығу жасап, 5-6 шақырым жаяу жүргеніңіз аса пайдалы. Велосипед тебу, жүзу, билеу және фитнеске баруда қан қысымын қалыпты ұстауға көмектеседі. Тұзды көп тұтынбаңыз. Біле білсеңіздер, дені сау адамға тәулігіне 9-12 грамм ғана тұз қолдану керек. Ал қан қысымы тұрақты емес науқастарға не бары 5 грамм тұз тұтынуға рұқсат етіледі. Неге десеңіздер, тұз қан қысымының көтерілуіне ықпал етеді. Күйзеліс немесе стресс бұл да қан қысымының көтерілуіне себепші екенін айтқым келеді. Үнемі ызаға булығып, ашуланып жүрген жандардың жүрек соғысы жиілеп, қан тамырлары тарыла бастайды. Мұндай өзгерістер міндетті түрде қан қысымын жоғарылатады. Меніңше, денсаулыққа кері әсер тегізбеу үшін күтіну керек. Стрестен арылу үшін баяу, ырғақты, жүйкені тыныштандыратын музыка тыңдау қажет. Көңіліңіз қалаған іспен айналыссаңыз да пайдалы. Таза ауаға шығып, жағымды ақпараттар ғана тыңдаңыз. Ұмытпаңыз, денсаулығыңызға сіз ғана көмектесе аласыз. Ғалымдар тыныш ұйқының да ағзамызға пайдалы екенін әлде қашан дәлелдеп қойған. Ұйқымыз дұрыс болмаса да қан қысымына қауіпті екен.
Сол себепті біз кемінде 8 сағаттық ұйқы нормасын орындауымыз керек. Ғалымдардың есебінше 18 бен 64 жастағылар 7-9 сағат ұйықтауы тиіс. 64 жастан асқандарға 7-8 сағат тыныш ұйқы жеткілікті. Ендеше, егер саулығыңызды ойласаңыз, бір уақытта ұйқыға жатып, бір уақытта оянуға дағдыланыңыз. Бүгінге осы, сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіқожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.